Кентау қалалық жастар ресурстық орталығында қалалық соттың ұйымдастыруымен кеңейтілген дөңгелек үстел өтті. Дөңгелек үстелге қалалық прокурорлар, соттың судьялары, медиаторлар мен орталық мешітінің найб имамы қатысты. Жиында сөз алған Кентау қалалық сотының төрағасы Еспол Абдраманов пен қалалық соттың судьясы Айжамал Айнақұлқызы кейбір әкімшілік кодекстер бойынша атап өтті. Бүгінгі шараға шақырған себебіміз осы былтырғы жылғы 29 маусымда елбасының қол қойымен жаңадан Қазақстан Республикасының әкімшілік рәсімдік процестік кодексі шығарған болатын. Осы әкімшілік процестік рәсімдік кодекс осы 2021 жылғы 1 шілдеден бастап іске асырылатын болады. Яғни бұл жерде осы мемлекеттік органдар жеке адамдардың арасында балалар бойынша осы процестік кодекс осы мәселелерді реттейді. Бұл жерде қандай ерекшеліктер бар, оны қазір барысында, іс шара барысында түсіндіріп жатамыз. Одан кейін екінші мәселе біздегі осы Кентау қалалық сотында қаралып жатқан адамдардың қайтыс болу фактісі бойынша және кәмелетке толмаған балалары жоқ ерлі зайыптылардың арасындағы неке бұзу мәселелері. Одан басқа жер даулары және еңбек қатынастары бойынша егер сұрақтарыңыз туындап жатса, ол туралы айтып отыратын боласыздар. Енді осы кодекс бойынша жоғарғы соттың ұйымдастыруымен, одан әрі қарай облыстық соттың ұйымдастыруымен қазір барлық соттарда семинарлар апта сайын өткізіліп жатыр. Шынын айтқанда бұл қазір кодекспен біз өзіміз де танысып отырмыз, әлі іс жүзінде қолданған жоқпыз. Сондықтан мемлекеттік органдар әрбір заңды тұлғалардың арасында даулар бойынша ол кеңінен қолданылатын болады. Осы кодекстің шығуына сәйкес қазір мына мамандандырылған әкімшілік соттар барлық облыстардың орталығында ашылып жатыр. Яғни осы дауларды негізгі дауларды сонда қарайды. Әкімшілік мемлекеттік орган азаматтардың жаңағы әкімшілік рәсім бойынша шешім қабылданады, ол шешім жеке тұлғаға табысталады. Табысталған жағдайда ол жеке тұлғаның қанағаттанбаған жағдайда сотқа жүгінуге құқығы бар. Сотқа жүгінген уақытта бұйырде бұл кодекске сәйкес бүгін таңда соттарға кей мүмкіндік беріп отыр. Азаматтардың өз құқықтары мен даулы мүдделерімен сотқа жүгінген жағдайда бұрынғы біздің азаматтық процессуалдық кодексте сол талаптың шеңберінен шықпайтынын адвокаттар жақсы біледі. Алайда бұл заң кодексіне сәйкес сол азаматтың сотқа жүгінген уақытта даулы мәселелерін жүгінген жағдайда ол сот өз бетімен басқа да мәліметтерді сұратып алатындығы, басқа адамдарды тарапты мүдделі тұлғаны аталған рәсімге қатыса алатындығы көрсетілген. Енді аталған кодекс бұрынғы біріккен біздің СН жаңағы көрші мемлекеттердің ішінде бәрінде қолданысқа енгізілген, өзінің тәжірибесі бар. Қазақстан Республикасы бірінші рет қабылданып отыр, қолданысқа енгізіледі. Бұл аталған кодекс азаматтардың құқықтары мен бостандықтарын қорғауға жол мүмкіншілік береді деп есептеймін. Және бұл заң саласындағы тың жаңалық бұл негізі бүгін таңда. Себебі жолдауда айтқандай әділетті мемлекет құру барысындағы басты қадам. Одан бөлек жиын барысында неке бұзу туралы, қайтыс болғанын тану туралы кодекстер жайы сөз болды. Қалалық сот төрағасы халық арасында медиаторлық қызметті насихаттау қажеттігі туралы баса айтты.